Бұйылғы жылдың қаңтар айында ғана елімізде 146.400 көлік тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 15 бүтін 13 пайызға артық. Ал Ақпан айындағы ақпарат бойынша Қазақстанда тіркелген көлік құралдарының жалпы саны 5 миллион анасат. Оның 88 бүтін 11 пайызы женіл, 9 бүтін пайызы жүк көлігі және 2 бүтін 11 пайызы автобустар. Қозғалт көлемі 1500-ден 2000 текше метрге дейінгі женгіл автомобилдердің ең көбі Алматы облысында 229 мүн бірлік. Алматы қаласында 210 бүтін 7 бірлік, Астанада 162 500 мүн тіркелген екен. Ал өткен жылмен салыстырғанда электромобилдердің саны 914-тен 8366-ға дейін артқан. Тұқпен жүретін көліктердің ең көбі Алматы, Астанағалар мен Алматы облысында тіркелген.